Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы да Ақордада қабылдауда болды. Қайрат Қожамжаров президентке мемлекеттік қызметті кәсібилендіру бағытындағы жұмыс жайлы баяндады. Сосын мемлекеттік қызмет саласындағы реформалар жөнінде айтты. Ұсыныстар да бар екен. Олардың бірқатары мемлекеттік қызметшілердің қызмет сапасын бағалау, оқыту, ынталандыру жүйесін дамыту. Қожамжаров сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы білім беру туралы да қозғады. Оның аясында білім және ғылым министрлігімен бірлесіп, білім берудің барлық деңгейінде және түрлі мақсатты топтар үшін сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекет ету мәселелерін зерттеу қарастырылған. Ал мұқият тыңдап болған соң президент елдің орнықты өсімі мен тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін мемлекеттік аппараттың тиімділігін арттыру керек деп тапсырма берді.